біздің мейманымызға қарай бұрылғанын байқаған шығарсыздар. Актер, режиссер, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Қазақстанның халық әртісі, өнертану ғылымының кандидаты. Ұстаз, профессор Тұңғышбай Жаманқұлов аға досымыз. Рахмет. Қош келдіңіз, шақырғанымызды қабыл алғаныңызға елдің алдында рахметімізді айтамыз. Сіздерге де рахмет. Ал енді мына 70-іңізді неше күн тойлап, әбден шаршап, мына Алматы шипажайына келе қалыпсыз. Иә. Құтты болсын. Рахмет. Шаршап қалдыңыз ба? Жоқ, енді өзімді оқыстан келдім бұл жерге. Мен Қазақстанның халық әртісі болғаныма және президенттің әкімшілігінде қатысатын әлгі емханаға тіркелгеніме 26 жыл болды. Бірақ 26 жылда өмірімде бірінші рет келіп отырмын. Біраз таныс адамдар кездесіп жатыр. Алматы шипажайына ел ем алуға, дем алуға келеді. Біз бұл жерге жұмыс істеуге келіп отырмыз. Жұмыстарыңыз қайырлы болсын. Сондықтан Алатаудың аясында Алматының төрінде орналасқан өзі Алматы қаласының атауын алған Алматы шипажайының басшылығына, барлық менеджерлеріне біз патша көңілді көрерменнің атынан ағадал алғысымызды осы құрмет жасағаны, біздің жұмыс жасауымызға мүмкіндік жасағаны үшін рахметімізді қайта-қайта айтамыз. Қабыл алыңыздар. Ал енді мына әңгімені қарата жалғастырайық. Қазақта би айтқан сөзді құлды айтады, бірақ аузының дуасы жоқ деген сөзді менен көрі жақсы білесің. Өзі ауыз сөзі дұға, іркітте еріген қалың елді айранда үйіте алатын қабілеті бар. Тұңғышбай тұлға. Пай-пай. Тағы да бір жаңа қырын көрсетіп, тат деп театр ашып, қоршақ деп қоршақ боп, не айтқысы келді деген сұрақтан бастағым келіп отыр да, не айттыңыз? Енді өнер жолы былай ұққанға ойыншық емес, ойын емес. Қиын-қиын деп атамыз, бірақ оның қиындығы қай жерде екенін көбіміз біле бермейміз. Енді өнерді көргісі келетін, өнермен сусындайтын көрермен ақ көңіл, адал көңілменен алдымен не жайсаң соны көріп, астарын онша көп іздемейді. Көбіне біздің аңғал халық, адал халық. Ал енді театр өнерінде де бір алға қойған, діттелген нысандалар болады. Ол жаңағы енді саяси емес, бірақ адами ортақ бір проблемаларды, мәселелерді. Біз жиетен құндылықтар. Иә. Соны ортақ болып ойласу жайында әңгіме болатын енді бірі біліп, бірі білмес. Кезінде біздің театрымыз өзі неше түрлі неден өтті, қалыптардан дейміз ба? Соның біразында алғашында жаңағы уақиға құбушылық болды, кейін бір аңсаушылық, батырлық, деңгейлік дегендей. Соғыс кезінде жаңағы елдің басына түскен нәубетті сахнадан айтып, халықтың көз жасын көлдей қып төгіп, сол соғысқа деген бүкіл запыранын жаңа көз жасымен жуып шайып отыратын да спектакльдер болды. Кейін-кейін Шыңғыс Айтматовтардың сол соғыс жайында жазылған спектакльдің өзінде астары үлкен космостық мәселелер айтылатын да әңгімелер болды. Бірақ түптеп келгенде мен ана жер ананы айтып отырмын. Түптеп келгенде сол ана жер ананы біздің аңқал, адал, аңқау қазағымыз сол толғанайдың басынан түскен уақиғаны ғана қарап отырды. Ал жерананың айтқан аспани сөздеріне көбіне көп жұбату сияқты байқаған болды. Менің жеке ойым бұл. Өзімді мүмкін соған дейін көбірек солай түсініп жүрген шығармын. Өйткені ішкі маяғын аспаннан салбырап түсе алмайды ғой. Өмір үретеді, басыңа түскен жағдайлардан бастап шынтағыңды шайнай бастайсың, жетпейді ол. Бармағыңды мүжіп қан жоса қыласың, сосын барып бір ой түйіндеп бұл себеп салдарын дей бастайсың. Ал енді дат деген театрға келетін болсақ, қазіргі біздің театрда мен біраз рөлдердің басын қайырдым. Мен тарихи болсын, философиялық болсын, әлеуметтік болсын, комедиялық болсын, шетел классикасы, өзіміздің классикасы, қойшы әйтеуір Алла маған ондай бір бақ берді деп айта аламын. Солардың бәрінен әйтеуір сол жағдай бойынша өмірлерін сүріп көрдім. Мен ол театрда актерлардың ойнайды деген сөзін ұнатпаймын. Ойнау деген ол ойын емес деп есептеймін.
Өйткені бұл кейіптердің кейпіне еніп, сол кейіптердің өмірін сүру деп есептейм. Дат деген сөзді қазақ жақсы біледі енді. Дат деген кезде жаңа леппеліксін қойып қойдым. Сосын датың болса айт деген рұқсат. Мұның астарында бас кеспек болса тіл кеспек жоқ деген тұрады. Яғни дат деген әбден пісіп, толқып, айтпауға болмайтын жағдайлар болған кезде айтылатын уәж. Оны әрине өнер тілімен айту керек. Жалпы дат деген сөз саясаткерлердің, мінберлерден сөз сөйлейтін сөз бар шешендердің, болмаса жаңағы үкіметке жақын бір биліктің тұлғасын ұстағандардың айтатын ғана сөз емес. Енді ол жақтағы биліктің тұтқасындағы жүрген адамдар дат деген сөзді айта алмайды. Айтпайтын да мүмкін, айтқысы келмеуі де мүмкін. Ал өнер тілімен датты айтуға болатынын мен білемін. Ол тек үстіртін, жаңағы тек майлы сорпаға тағыды май құйғанда емес, астарлап, өнер тілімен, жүрекке жақын қылып, айғайлы ұраншыл уақиғамен емес, адами жүрекке жететін, адами проблемаларды адами жүрекпен жанды ауыртыңқырап айтатын мәселелерді дат деп айтуға болады деп мен театрдың атын осылай деп атадым. Ауыздан айтылған сөз діттеген жерге барып тию керек. Мұны біздің актер теориясында, өнер теориясында, театр теориясында әрекетті сөз деген ғылыми ұғыммен айтылатын мәселе. Сондықтан бұл әрекетті сөз болғандықтан сол театрдың қойылатын спектаклінде әрекетті сөздер, әрекетті уақиғалар, әрекетті ойлар айтылса деген оймен жасалынды. Енді ол жаңа ғана ашылды. Әзір енді ғана 4 мәрте ғана ойнадым. Таразда 2 мәрте, Алматыда 2 мәрте. Халықтың қабылдауы жаман емес сияқты, ұққан сияқты. Бұл бірінші сұрағымның бірінші бөлігіне жауап берді. Екінші бөлігі тұр. Не айтқыңыз келді? Айтқым келгені, өмірде өмір деген мынау қапшағайдың трассасы емес, сендер бір жатқан Талдықорғанға бара жатқанда. Тептегіс емес бәрі. Бұрылыс бұлтағы, қиғаш белгілері, өрлері ылдиы көп. Бірақ соны байқамай зу өте шығу мүмкін асфальт жолда болар, өмірде олай болмайды. Бәрін байқау керек, саралау керек, назар аудару керек. Және одан сабақ алу деп айтпай ақ қояйын, мен театрды тәрбие орын деп айтпаймын. Театр жүрекке әсер ететін, ойланатын, тазаруға жол ашатын, тым болса керек десеңіз шындық деген жоғарыда аспанда жатқан ұлы мәртебелі шындыққа жақындау үшін сахнаны биіктетемін деп ойлаймын мен. Сахнаның биік болатын себебі сол. Енді айтылатын, қойылатын спектакльдердің дені құр әшейін уақиға құбышылық емес, әр уақиғаның астында негізі бар, менің жанымды жейтін, менің жанымды жегендіктен, мені тыңдайтын көрерменнің жанын жейтін жегілердің болғанын қалаймын. Театрдың үш діңгегі деп айтап жүргенді білемін. Ол жаңағы негізгі актер шығар, адам шығар. Содан кейін оның енді қоюшы режиссері. Әрине оның шикізаты, өнімі негізгі көзі ол драматургия. Әрине. Драматург. Осы драматургияның төңірегінде бізде көп әңгіме бар. Осыған байланысты мендегі бір қауіпті сейілтекші. Даттың драматургиясының көзі қай жерде? Сол баяғыдағыда келе жатқан өзіміз білетұғын алыстан бастап бергірде қаза береміз бе? Жоқ әлде бұған бір жаңашылдық келді ме? Драматург та, актер та, режиссер та қоңшпай ма? Сұрағының астарында жауабын жатыр. Ол рас. Біздің қазақ драматургиясы да жаңағы алдындағы театрдағы мен айтқан ауру демей ақ қояйын. Әдіспенен жаңа үрдістерген ауырып жүр. Мынау кейінгі жастардан мен жақсы үміт күтемін. Өйткені мынау интернет бар, басқа бар. Дүниежүзілік драматургияның әдіс тәсілдерін көріп, оқып, біліп жүр. Интернеттен талай театрлардың қойылымдарын көріп жүр. Сондықтан бұл менің жаңағы енді менің театрым деп айта берейін енді. Менің театрыма пьеса ұсынатын драматург дат дегеннің атының өзіне абайлап және ойланып, болмаса менімен сөйлесіп, болмаса өзінің білгенінің бәрін алып келіп, менде де бір дат бар еді деген сияқты келеді ғой деген үмітім зор. Ондай
Ал ондай адамдар табылып қалу бек мүмкін. Бек мүмкін. Бек мүмкін. Өйткені жалғыз драматургтер емес, жазушылар, новеллистер де ғана емес, қарапайым халықтың да ішінде көп нәрсе жатыр. Бұл неге бұлай деген сұрақтар өте көп. Осыған байланысты тағы да бір сұрақ бар. Мына психология ілімінде сөздің энергетикалық күші бар деген ұғым бар. Иә. Сөз дұға деп атамыз кейде. Иә, иә. Мынау мен жиі айтып жүрем. Қарағандыда Серік Ақсұңқарұлы деген шайыр бар, үлкен ақын. Білем, жақсы. Сол ақын айтады, адамның миындағы қазақтың коды сөзі деді. Дұрыс айтады. Мен оған осы сөз дегенде мен өткенде 70 жылдығында да айттым, екі томдық кітап жазған қазақсың. Бірақ сол әлгі Қазбек бидің айтқаны мен, сен темір болсаң мен көмір, еріткелі келгенмін деген. Ендеше айтылатын сөз айтылып жатыр ау. Құлақ бар ма? Таңдайды. Ауыр сұрақ қойдым. Құлақ бар. Халықта ғана. Айтам деген халықтың өзінің құлағы бар. Ал енді энергетикасының сөздің ұғатын, ұғуға тиісті құлақтар бітеулі кейде. Кейде. Ұққанменен мән бермейтін құлақ бар. Ей, айта берсін. Менің өзі диссертациям сөз жағынан қазақтың шешендік өнерінің актерлік шеберлігі ықпал деген тақырыпта қорғадым. Яғни мен сол сөздің астары мен үстерін іздедім. Неге сұлтан билерді, шешендерді ойнап жүрген актер арқаланып кетеді? Осы тымдық бір ерекше күшке ие болып қанаттан ұша бастайды. Соның себеп салдарын іздеуге тырыстым. Бұл өзі психофизикаға байланысты мәселелер. Сондықтан сөзге өте назар аудардым белгілі еткенде. Жаңа өзің сөзің басында айттың, бидің айтқан құлды айтады, ауыздың дуасы жоқ деп. Дуалы ауыз деген қазақта сөзді айтуға пәтігі бар, құқы бар адам деген ұғымда айтылады. Яғни актерлар халық алдына шығуға құқы болғандықтан да пәтуәлі сөзді айтатын құқы болуға керек. Ондай құқы болмаса, жай сылдыр сөзді айтса, онда шығудың қажеті жоқ. Лев Николаевич Толстой айтты ғой, мен романдар жазғанда жазғым келгендігім үшін жазбаймын, жазбауға амалым қалмаған соң жазамын деп айтады. Яғни ішін жеп баратқан жаңағы сөздің, болмаса уақиғаның, болмаса айтайын деген ойының, пәлсапалық түйіннің жанын бермей ұйқыдан бездірген мазасыз күйін айтып отыр. Жазуға амалым қалмағаннан жазамын дейді. Маған осы сөз керемет ұнайды. Білімі ақылынан артық болған кезде одан таяқ жейді депті біздің бір мырза келді Кемел деген ағамыз. Кейде мен бұл қарап отырамын да Тұңғышбайдың осы тура жаңағы мырза келдінің айтқаны секілді білімі ақылынан артық болып өткен жоқ па деген сәттер жоқ. Ол көрген, білген, ізденген, оқыған, тоқыған сөздің шұрайын, дәмін, түсін, иісін, салмағын сезінетіндей маған Алла Тағала пәтік берген балалар керек. Мүмкін мен өз мамандығымды ерекше жақсы көрген болуым керек. Өйткені жақсы көрмеске амалым жоқ мен. Үлкен неменен құрбандықпен келген ғой бұл мамандыққа. Әжептәуір адам болатын оқып жүрген техникалық өзімді тастап келдім. Тұлға ретінде жалпы жаңағындай сөздің мәнін қоғамдағы процестерді білетін адам ретінде ой қозғап көрші, біз өзі қайда бар жатырмыз? Біз қазақ қоғамы қазір қайда бар жатырмыз? Тілімді қыштып отырсың ғой. Тілімді қыштып отырсың. Ол тілімнен талай таяқта жедім, пайда көргім жоқ. Пайдам көрген қалып... Білімен ақылды салысты. Пайдам көрген қалық, арқамнан қалып, сіз бетке айтасыз дейді. Мен айтам, ай, соны кейде бетке айтудың да қажеті болған қойдым екен. Айтпай-ақ қойсам ба? Жоғылды түсіп алдап айтсам ба екен? Деген ой келді. Бірақ өмір біреу ғой. Әдемі. Қашан мен күтіп жүремін, айтатын уақыт болады ау, менің әңгімелесіп отырған қарсыдағы адам ұғады ау деген жерге жеткенше? Тұқа, ары қаратай ойыңды жалғастыр, бірақ мен білетін бір шаруа бар. Егер де біз бір-біріміздің бетімізге шындықты айтатындай ішкі мәдениетіміз жоғарыласа, күн тәртібінен талай мәселе түсіп қалады. Дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Асқар Тоқпанов атамыздың сөзі бар екен. Ол кісі тіпті біздің алдымызда 50 жыл бұрын өмір сүрген адам және таяғыменен талай нәрсені айтқан адам.
үлкен басшыларға дейін есігін теуіп кіріп, не істеп отырсың демеке дегенге дейін барған кісі, сол кісі өмірінің соңында Болат Атабаевқа айтыпты: «Мен қателік жасадым ау, шындық айтам деп хамствоға барыппын», деді. Енді мен де көп мәселе мұлт кеткен жерлерім өте көп. Сөзді бөліп жібердім ау деймін ойды, иә. Тілімді қыштым дегенде бір ой айтқым келіп отырды ғой. Иә. Енді қазіргі қоғамды айтып отырсың ғой енді. Қазіргі қоғам біз өзі қайда бара жатырмыз? Қазақ деген халық айналайын. Мүмкін қазақ па, мен аны білмеймін. Қазақ деген халықтың Алла Тағаланың басына керемет бір таңдаулар тастаған, керемет бір есептер тастаған, шешімін өзің тап дегендей. Мысалы, біз феодализмнен социализмге бірақ түстік. Ортадағы капитализм. Бұл тарихи ұғымда қоғамның эволюциялық даму деген теория бар, ешнәрсемен айырбастамай. Тапты, сол бұзылып отыр. Қоғамның эволюциялық даму осылай дегеннің өз қате бұзық айтамыз. Бір жағынан логикалы ұғымға салғанда қате бөлі мүмкін емес. Кез келген организм, кез келген организм ретмені өсу керек қой. Сол жақта мынау ғылыми ұғымнан алған кезде қоғам жайлы ойлау үрдісі дейміз ба? Сол да өз ретімен болуға керек. Ой пайым жағынан, таным жағынан, қоғамдық ой жүйесі жағынан қазекең адасқаны рас. Қазір де солай. Социализмнің бірден нарықты экономияға бұрқ түстік. Әншейінде өмірде базардан бірден алып кеп сататын адамды кінәлайтын, ой іс бүкілән деп мазақтайтын, жек көретін қазақ бұрқ өтіп өзі түгелдей іс бүкілән болуға мәжбүр болды. Жек адам қаса бір ес алмасын, нақұрыс болмаса, өзінің кемшілігін, өзінің жақсылығын, артықшылығын біледі. Қоғамшы. Қоғам білу үшін не керек? Қоғам білу үшін сол қоғамда өмір сүретін адамдар білу керек. Қоғамның өзінен өзі қоғам өрбімейді. Кинодағы ең өзіңе ұнайтын, немесе ең өзің ойлағандай шыққан рөлің қайсы деп ойлайсың? Жоқ әлде балаларың бар бірдей ма? Ол тапты орын сөз, рөлдерім бар бірдей, бәрі менің балаларым сияқты деп айтуға ғана оңай шаруалар. Олай емес, мен әрқайсын әртүрлі. Әр баланың мінезі, әр ұлыңның ұрпағының мінезі әртүрлі ғой. Мен үшін сол ең бір менің мазамды алып, менің ой пайы пиғылымды жалпы өнер жайлы, өмір жайлы күрт өзгеріске, өзге өлшемге өткіз берген екі рөлім бар. Біреуі Тәңір берген қан мен терде, екінші отырардың күйреуі Қайыр хан. Ал енді Абылай хандар, Әбілқайырлар, олар замана көшіне менің ұрпақ ретіндегі өзімнің қосқан үлесім. Онда да керемет-керемет сөздер, керемет-керемет пайымдар болды. Сөзді жақсы көретін марқұм маман аға екеуміз біраз жерге сілтедік қой. Сен осы Бағдат жорығында болып дейді ғой. Сенің жақсылығыңның арқасында қатардағы сарбаз болып қатыстың. Қалай аман қалдық? Саған бәрібір емес. Монғолдардан үйренген біраз өнерім бар. Солай. Таптың ба? Жоқ. Бізде. Айтпақшы, сол кезде асуда қатты аяз болды деп еді. Бетіңді сонда үстіп алған шығарсың. Иә. Мен қателік көшкіннен ұшып түскен бір түйір таспын. Жалған. Бетіңді жорыққа дейін күйдіріп алғансың. Керуенші көпестерге жалданып, бозаға тойып алып, кез келген жерге қонып жүрсің. Қазір бұралық итше маңғұлдардың керуені лесіп келдің. Келме деп едім ғой. Мен келін төбеге бүгін кетем. Таптым. Мына жерде бір сұрақ жазып қойыппын мен. Қазір болса ғой, тұқа тіршілік түсініксіз маған да, бәлкім саған да. Сіз ойланған болуыңыз да мүмкін. Бірі шүйлігіп, бірі килігіп, бірі кимелеп, енді бірі үймелеп, едігенге елінбейді халге жеттік. Неге деппін да? Ол тек қана тұқаңның басындағы мәселе емес ау деп ойлаймын. Дұрыс айтасың. Басындағы дүниеге орағытып қайта келгім келіп отырған жоқ. Дұрыс айтасың. Осы қоғамның сырқатына айналған жоқ па деген сұрақ бар.
бір ғана сөзбен айтып болады, айналды деп. Енді оны кішкене түсініктің тарапын қарау керек сияқты. Иә. Айналғаны рас. Тек маған ғана шүйлігіп, тек менің ғанымда басымда осындай бұлт үйіріліп жүрген жоқ. Бұл қазақ деген халықтың басында жүр нәрсе. Бәрінде де. Бәрінде де бар. Шешу жоқ, шешімі жоқ сұрақтар, жұмбақтар, неге олай екен деген уайым халықтың бәрінде бар. Ал және сол халық әлгі иірімге түсіп кеткендерді өте көп. Бірақ малтып шыққан әртүрлі шыға алмай жүргендер де бар. Сөйтіп қазақты құртатын бір ақ нәрсе бар. Герольд Бельгер ақсақал айтты ғой. Қазақты құртатын тәубе, тәубе, шүкір, шүкір деген. Я бел кетер, я белбеу кетер деймін. Болмаса бастан құлақ садаға деймін. Иә, иә. Иә. Бастан келсе өлдік, арттан келсе көндік. Осы қазақтың өзіне тән сондай бір көмбістік, күрескерлік, неге бұлай дейтін бір мазасыздық бар болғанмен оны жөнге салмайды, алға қоймайтын адалдығы, қойшысының бір мәнісі болар дейді. Бұл эволюцияны бәсеңдетеді. Яғни қоғамның жаңағы өрбуін бәсеңдететін осы қазағымның ақкөңіл адал қойшы қайтер дейсің, бір амалды олар құдай тапсын. Мен жақсы көретін сөздер бар қазақта. Жек көретін сөзің бар ма? Ең жаман жек көретін сөзім жаңа қойшы қайтер дейсің, не қылайын, не қылайын, күл болмасаң бүл бол деген. Ол да жаман сөз. Біз бірімізді біріміз бауырмал халық болғаннан кейін Абай хакімнің айтқанындай, біріңді қазақ, бірің дос, болмасаң сіз бәрі дос дегенді оқып отырып, түсініп отырып қайтер дейсің. Иә. Күл болмасаң бүл бол деген. Бұл жақсы қасиет емес сияқты. Мен халыққа топырақ шашпай қояйын. Мен де мүмкін сондай айлығым бар шығар кейде. Қойшы соны қайта-қайта айта беріп не қыламын? Мен де бар ондай. Ән айттым, бір айттым, екі айттым, тапқан пайдам қан. Неге мен ғана айтуым керек? Қойшы не болса болсын деп кейде түңіліп сырттап қалатын жағдай өте көп. Ал мен сияқтылар менен де көп, одан да көп. Аса мәртебелі өнердің бел ортасында жүрген адам ретінде тұқа, тұлға ретінде сұлулық деген не? Мына мен күнде ғашық боламын дегендерді қатарында адамсыз ба? Мен қай сұлулық екенімді ашып айтқан жоқпын. Енді жалаулы сөздер көп қой қазақта. Ал сұлулық. Ал енді сұлулық деген ұғым әрине күн сұлу, әрине ай сұлу, өйткені жер сұлу. Бұл Алла Тағаламның бізге берген ең бір керемет не деп шыды әлгі тұрағы. Баяғы адам ата мен Хауаны жұмақтан жерге түскенде жердің бетінде мұз қаптап жатады екен. Сол кезде жаңағы адам ата мен Хауаны жаураған соң бір біріне жақындап барып адамзаттың пайда болғанын содан деп айтады менің әжем. Яғни сол жылылықтан жер бетінде тіршілік пайда болған, жылу пайда болған. Яғни сол жерге адам ата мен Хауананың жылуы сіңіп барып өсімдіктер шыққан шығар бәлкім. Ғылыми түрде ойласаң да, былай ойласаң да, ертегіде ойласаң да. Менің бір үлкен байлығым бар тұқа. Екі жерде айттым, бірақ содан көшіп қонып жүріп айырылып қалыппын. Ол мына журналистік өзімнің кәсібімдегі қойын кітапша дейді ғой. Жазып жүретін шаруаларым менде бір сандық еді. Соның арасында жазып қойғандарымның ортасынан бірнешеуін жазып алдым мен. Мен хабарымды осыны тұқаңа оқып беріп аяқтағым келді. Бәрекелді. Тұқаңа оқитын, оқып бергім келетін нақыл сөздерді көшірдім деп қойыппын. Ешқашан ақталма. Достарымен ақталуды талап етпейді, шын дос болса. Ал дұшпандарым бәрібір сенбейді. Өте орынды. Мен туралы адамдар не ойлайды екен деп ойлама. Ол ең соңғы орында тұру керек. Бәріне бәрібір. Ал өмір сенікі. Жаның ауырып тұрса да күлімдеп жүр. Сенің жағдайыңды өзіңнен басқа ешкім түсінбейді. Көп адамдардың бүгінде көрінбейтін маскасы бар. Қазір ашық көрсетіп киіп алып жүргендер де бар. Ажырата біл. Егер сізді біреу өсектесе, қамықпаңыз, біліңіз. Құрт тек қана дәмді жемістерге әуес болады. Шын ниетпен жақсылық жаса, бірақ одан қайырым күтпе. Әрбір айтылған сөз біреудің жан жарасын емдеуі мүмкін, шипа болуы.
мүмкін біреудің кеудесін тесетін оқ болудық деймал. Ұмытпа. Қиындықтар өткен өміріңнің жазасы емес. Жарқын болашағыңа берілген сынақ. Егер Құдай басыңа қиыншылық берсе, сенің жеңе алатыныңа сенген деп түсінуі тиімді. Ең соңында Қорқыт атаның бір сөзі. Өткен күн кеше, тарих, келер күн ертең, сыр, ал бүгінгі күн үлкен сый депті. Үлкен сый. Рахмет. Рахмет. Сау болайық. Аман бол. Рахмет. Аталы сөздер айтылған екен. Жақсы. Бір нұсқа бағанағы берген әңгімелеріміздің түп нұсқасы осы. Көп рахмет. Рахмет.